Енді бұл 8 март, бұл білесіздер қандай мейрам болғанын. Біздің апаларымыз, әжелеріміздің орамалы тасталынған, абыройы аяқ асты қылынған күн бұл. Бұл барлық адамға мәлім. Қанша-қанша әйелдер темір жолда істеп, қанша-қанша әйелдер заводтарда істеп, қанша-қанша әйелдер тылға шығып кетіп, қор болған. Ислам шариатында әйел кісіні ауыр жұмысқа салу харам. Исламда әйел кісіні ауыр жұмысқа салып қою харам болып есептелінеді. Себебі әйел кісі нәзік адамдар, олар, оларға ең жеңіл. Тіптен мысалы үйінің жұмысы оған бұйырылады. Тіптен пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам өзінің зәужай мұтаххаралары тамақ істеп жатқан болса, ошағына келіп отын жағып тұратын болған. Сол дәрежеде әйелге өте қатты мән берген шариатта. Ал біз әйелдерге еркіндік бердік дедік те, олардың басына орамалын алып тастап, міне саған бір бутылка пиво береді де, заводқа тығып тастайды. Қанша-қанша әйелдер мүгедек болып қалды ғой, қанша-қанша әйелдер мүгедек, туа алмай қалды ғой әйелдер, туа алмай қалды. Өздерінің шашын қырқып алып, бет аузын бояп алып тұрып, анау дискотекаға барып келгенде мәз болып жүре берді, ақыры бітті. Е бала құрмет қылмай қойды, е қыз құрмет қылмай қойды, кешелігі әжелік деген жоғалып кетті. Бір күні бір әйел тұр, базарда тұрсақ, бір орамалдағы бір әйел өтіп кетіп жатыр. Сөйтіп еді анау қарап тұрып, біздің деді дәстүрімізде жоқ қой мынандай оранып, поранып жүру, жеркенішпен айтып жатыр. Біздің әжелеріміз өстіп жүрген бе? Деп менен сұрады. Мен айттым, жоқ дедім. Біздің әжелеріміз өйтіп жүрген емес. Біздің әжелеріміз тырыстырып джинсиді киіп, футболкаларды киіп, шашты мына жерден қырқып алып, бір қолына сигарет, бір қолына пивоны алып тұрған. Сөйтсем ана әйел маған қарап, мынау жынды ма, тентек па деп. Енді қайтып жүрген біздің әжелеріміз. Сол үшін бұл әйел кісіні пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам не деді? Егер ерлі зайып бір-біріне жымиып қарайтын болса, күліп қарайтын болса, қараң, күзгі күндегі ағаштың жапырағы төгілгенде күнәлар төгіліп кетеді деді, қараңыз. Бір-біріне күліп қараса. А бізде қарасаң көздеріне фингал. Шашы жұлынған, киімдер жыртылған. Астағфирулла, болмайды. Бәлкім әйел кісі, ол анаң, әйел кісі әпкең, әйел кісі қызың, оған өте мейірімділік көзбен қарау керек. Жыл 12 ай ұрып соғып, боқтап, боралап, 8 мартта бір пластмасс гүлді әкеп, 8 марттың құтты болсын деп беріп қойып, ол масқара ғой ол. Өзі қалада тұрады, шешесі бейшара далада тұрады. Е газ жоқ, е көмір жоқ. Өзінің куколасымен қалада беймалал жатады. Сөйтеді да 8 март күні бір мамашканы бір поздравить етіп келейін. Е садақа кетті онда, поздравить кетеді. Әйел кісіні барлық уақытта құрмет қылу керек. Әйел кісіні барлық уақытта іззетін орнына қою керек. Себебі әйел қор болған қоғам өледі, ол қоғам қоғам болмайды. Қараң, әйел қор болған қоғам қоғам болмайды. Әйеліні қорғаған қоғам ең күшті қоғам болады ол.